Елемес 65 градуска дейінгі алкоголь сусындарын тұтыну бойынша әлемдік рейтингте алғашқы орындардың бірінде. Расыменде алкогольді сусындармен темекі сынды зиянды өнімдерге әуестеніп, денсаулығына кер әсер тигізетін азаматтар қатары азаймай тұр. Адамдар зиянды әдетке неге құмар? Көптің ойы мен дәрігерлердің кеңесін біліп қайтқан тілшіміз тарқатып айтады. Әлбетте, мұндай теріс статистика көңілге ғаяу түсіреді. Мәселен, елімізде ерлердің 55%, ал нәзік жандылардың 28% тұрақты түрде темекі өнімдерін тұтанады. Оның ішінде жамбылдықтар темекі шегетіндердің саны бойынша үштікті түйіндеп тұр. Дей тұрғанымен, зиянына қарамастан никотин мен алкогольден бас тартқысы келмейтіндер де аз емес. Темекі шегесіз ба? Шегем, иә. Осы темекі шеккеннен туындайтын аурулар жайында білесіз ба? Білем. Біл тұрып шегеміз ғой. Негізі бірінші айтар едім, бүкіл неге темекіні қою керек та. Темекі зиян негізі. Шығырлысқа бәріне зиян. Ішімдіктің кесірінен көп отбасы ажырасып кетіп жатыр, отбасында айқай-шу қырғын. Ну иногда мен ішімдікті анда-санда ішемін. Менің ойымша мөлшерлеп ішсең еш зияны жоқ, керісінше денсаулыққа пайдалы. Ең өкініштісі, дәрігерлер мұндай жаман әдетпен күресті күшейтпесе өлім-жітім саны көбейетінін айтып дабыл қағуда. Себебі алкогольді шамадан тыс пайдаланып, темекі өнімдерін жиі тұтынып, шағым айтып келушілер саны артып келеді. Статистиканы алатын болсақ, жылына 8 миллионнан астам адам осы шылым шегудің себебінен зардап шегеді. Алкогольді ішімдіктерді қабылдау 200-ден астам ауруларға шалдықтыруы мүмкін, сонымен қатар көптеген психикалық ауытқуларға алып келеді. Мүмкін шектен тез пайдалану, бауыр циррозына, буындардың ауруына, қан тамыр жүйесінің ауруларына, сонымен қатар рак ауруларына алып келуі мүмкін. Елімізде өлім жітімнің 84% негізгі үш ауру құрайды. Онкологиялық аурулар, жүрек қан тамыр аурулары және өкпенің респираторлық аурулары. Аталған ауруларға себеп алкоголь мен табак өнімдерін тұтыну басты фактор болып саналады. Аяулы Мамангелдіқызы, Тілеуғабыл Саржан, Айқын Ақпарат.